Sen benim olsun sen miydin? Sürmedim, ben sürmeyin diyordum. Kalay size doğrudan. Yaksın mı da sen? Kıngıl giyiniz kalay. Ben bana Aybek'ten sıradım. Sıradım Aybek'siz değil mi? Birinci balanız kim bulan kalay size? Sıramanım hani? Onda birinci balanız kim bulan? Kız bulan kalay size. Siz de kız bulan. Kızlarca sesin. Sizden sıramı oldu. Çaşmen? Ne, ayaktan patı etti. Ayak киім де кішкентайда прикол істейді. Аяқ 36 ма? Мен де 36. Бізде кілең зол. Иә, зол шықты санда-санда. Арина деген қыз. Сіз қалайсыз, Арина? Арина бүгін жұптық киім киіп алған сияқтысыздар ма бір адамдармен? Әлде олай емес пе? Тойдан кейін бір биден кейін бір сезімдер қайта оянып кетті ма дегенім ғой. Жоқ, сезімге оян жоқ. Жігіттеріңіз андай ғой. Қандай жігіттер? Сенде бар ғой, қолымнан жетпей жеткізетін ма? Сондай бар енді жігітіміздің. Немен айналысып жатырсыз? Немен айналысып жатырсыз? Маңызды бір дүниемен. Кіммен сөйлесіп жатырсыз? Айтпай дейді. Мәссаған, ол жігіт болуы мүмкін ба? Мүмкін. Мәссаған. Сіз үміткер күтіп отырсыз? Әрине. Сіз бірінші ұл немесе қыз қайсысы болған қалайсыз? Қыз. Қыз болған қалайсыз ба? Сенбі жексенбі күні әлеуметтік желіні шулатқан жігіттеріңіз, тимурлдарыңыз алдарыңызда бидің түбін түсірдіңіз. Иә, жақсы билейсіз. Жақсы билейсіз. Жақсы билейді қасыңыздағы жұпта. Жұп дейін ба? Ару ғой. Ару, иә. Жақсы білесіз. Бір-біріміздің қасымызға енді бармаймыз деп едіңіздер. Итак, қатты барып жүрген жоқпыз. Амал жоқ қой енді тойда болғаннан кейін. Амал жоқтықтан білдіңіз ба? Жоқ, ондай да емес енді. Бір андай, сіз андай қылдыңыз ғой, Арина сізді шақырып жоқ дей алмаған адам ұқсап айттыңыз ғой. Жоқ, жоқ, Аринаның абыройы жоқ деді, мен шақырдым енді. Тұрдым, жүрсе не болды, сонша жұлдыз болыпты. Сөйтіп бір билегіңіз. Мен аймын деді. Мәссаған. Билегіңіз келіп биледіңіз. Бір рет биледік болды. Болды. Бір вальс биледік. Одан кейін апарып тастау ешқандай ештеңе болған жоқ. Иә, оны құрметті көрермен, оны Тимур мен Арина жауап бермейтін болса, бізге жауап беретіндер бар. Мейірім жүрек ауырып жатыр, айтпасаңыздаршы. Бүгінгі эфир жаңалықтарға толы. Тағы бір біздің жаңалығымыз, біздің жаңа қатысушы Қара Көз деген қыз. Баршаңызға сәлем. Есімім Қара Көз, жасым 19-да, Қызылорда қаласынан келдім. Қандай жігіт іздейсіз? Мен 18-ден 25 жас аралығындағы сабырлы, өзінің аяғына нық тұрған, өмірде не керегі білетін. Иә, құрметті оқырмандар, ертеңнен бастап жігіттер, жеңгелер, қайынелеріңізді жіберіңіздер. Ертеңнен бастап біздің Қара Көз және Қымбат есімді жаңа қатысушы қыздар бар, келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Жігіттер, жіберіп алмаңыздар мүмкіндікті. Құрметті оқырмандар, жобаның жаңа қатысушысы Қымбат. Иә, өзіңіз таныстыра өтіңіз. Есімім Қымбат, жасым 21-де, Қызылорда қаласының тумасымын. Қандай жігіт іздейсіз? Талабым 20 мен 30 жас аралығы, еңбекқор, адал, көңілді, сымбатты. Иә, құрметті оқырмандар, біздің жобадан сіздер бұрын соңды Қымбатты көрдіңіздер. Қазір өзгеріп кеткен бе, қалай? Өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза отырдыңыздар, жалпы таныдыңыздар ма? Бүгін Гүлнұрдың образы енді ерекше. Қалайсыз? Не деген шаш мынау? Кеше мен де бір образ жасадым, анда қазір леопард мода болады ғой. Соны беттермен ненің тигрицаның заттарын соғып, былайша фотосессия жасадым. Көрдім, көрдім. Вот, соған ғой істеген өзім прическам. Қазір жинап алып. Сол. Демалысыңыз қалай өтті? Демалысым ба? Күшті өтті, демалдым үйде отбасыммен. Сіз отбасыда нешінші баласыз? Мен отбасыда үшінші қыз, үш қызбыз. Ең кенжесі боламын мен. Кенже қыз. Бірінші балаңыздың ұл қыз. Ұл болған қалайсыз? Өзім ұлға кішкене жақынырақпын, тілдерін тез түсінемін. Артуна
деп ойлайсыз? Шария қалайсыз? Ойлайсыз ба? Аш болдым деп ойлап қалдым. Шыныңыз бәрі жақсы ма? Жақсы жақсы бәрі күшті. Үміткеріңіздің реніші басылды ма? Басылған жоқ, бұл басылатын да реніш болып тұрған жоқ бұл жерде. Басылу қиын болып тұр. Қиын болып тұр. Енді кінә сізден шығар. Кінә менен, сол көңілін аулап қайта-қайта кездесіп жасап отырмын, сонда да бір басылатын түрі жоқ. Тойда ақ толқын мен не деп, не туралы сөйлестіңіздер? Тойға барған жоқпын. Жоқ. Осы жақтан эфирді. Жұма, ой, бейсенбі күні. Сол әдеттегідей, сол еске алдық та. Эстан болды, Зарина болды, төртеуіміз бұрынғы кездерде еске алдық та. Өте қызықты шақтар өткен сол. Бір артық ештеңе айтылған жоқ. Артық ештеңе айтылған жоқ. Еске алу ғана болды. Қай тараптан видеоға түсейік деген ұсыныс түсті? Фотоға түсейік. Видеоға түсіп давайте естеліктерді түсіреміз деп айттым да. Демек, ұсыныс сізден болды. Екі тараптан да болды, сен болады. Мен андай бас ситуация видеосын қанамын ғой. Фото видеода да типа күтіп қалса, күтіп қалған сияқты. Ауыл жүрмейді деп. Еске алу туралы әңгіме болды. Еске алған сияқты типа бір жүріп өттік та, типа ескіге. Оны да өшірмейсіз бе енді? Ол өшірілді ғой. А, өшірдіңіз бе? А, постқа салмадыңыз. Қаз бәрі жақсы. Болашақта балаларыңыздың өнер адамы болғанын қалайтын бедіңіз? Өте қалаймын, өзім не дегенмін. Мысалы, актриса болып, бір андай ыңғайсыздау эпизодтарға түсіп жатса. Деп қабылдайсыз? Қабылдаймын. Мен өзім де болғым келеді, сол себепті. Ал Бекет, қалайсыз? Қайырлы. Жақсы. Демалысыңыз қалай өтті? Шүкір болады десем де болады. Бекет, бірінші бөпеңіздің қыз немесе ұл қайсысы болғанын қалайсыз? Қыз. Неге қыз болғанын қалайсыз? Сіз нешінші баласыз үйдегі? Екінші. Екінші. Сіздің әпкеңіз бар ма? Сіз екіншісіз, сізден кейін? Екі ұл бар. Екі ініңіз бар. Төрт ағайыншысыз. Қыз болғанын қалайды екен бірінші бөпесінің. Мәриям, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Сіздің демалысыңыз қалай өтті? Демалысым ауырдым. Ауырдым? Мәссаған. Кеше ұйықтай алмай бүгін ұйықтамай келмедім. Ұзын құлақтардан естуім бойынша, сіздің үміткеріңіз сізге кеше де көңіл бөлмеген сияқты. Себебі басқа жақта болды деп естідім мен. Алдында біз жолықтық, особо әңгіме болған жоқ. Қойсын, әшім бір тамақшысыздық айттық. Бұл менде аппетит болған жоқ, ауыр. Құрым азам болған жоқ. Бірақ әйтеуір кездесу жасады. Бір кездесу болды, и то көп емес, аз. Одан кейін деп ше хабардар. Мәссаған. Солай, қайда жоғалып кете бересіз, жігіт? Жігіт ау. Сіз бірінші бөпеңіздің қыз немесе ол қайсысы болған қалайсыз? Егіз болған. Егізі болған қалайсыз? Мамам егіз ғой. Мәссаған. Сол сияқты бір бала мен қыз болса. Күш-күш. Ал Айбек, қалайсыз? Жақсы, шүкір. Тойды қалай өткіздіңіздер? Той жақсы, бір абыроймен өткізіп қайттық енді. Шүкір. Сіздің де бір тойыңыз болар анық, қашан болады сол? Әрине, енді ол уақытыңды алу алыс емес, аздаған уақыттар қалды. Енді аздаған деп айттым. Дедім, бәрі шаршап кеткен сияқты. Бір осы жақын аралықта айтамын. Нақты күнін де. Сізде бәрі негізі дұрыс па? Мен бейсенбі күні сіздің бір кішкене көңілің жоқ сияқты сезім солай көрдім. Болды ондай. Көңіл күй болмай қалған кезде болды. Көп қой енді. Оған ойлайсың, мынаны ойлайсың. Неше түрлі нәрсені ойлайсың, көңіл күй сәл пәл болмай қалатын. Кішкене өзі бұрынғы бір балалық ойлар, балалық нәрселер кішкене қалғандай ма? Болашақты ойлағаннан кейін бір сәл пәл бір ойың негізі малыстан жүрген бар. Ойланып жүргеніңіз бар еді. Иә, ойланып жүргеніңіз. Тимбол алмалы ойлап жүргеніңіз. Тимбол жан жағымды 5 миллион алды. Не істеген? Не деген? Сым шалбар мынау. Асаба. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, жақсы. Қызыл түсті жақсы көретін сияқтысыз. Кеше қалай өзі білмеймін, бір жылдары алдыңғы жылдары розовый ала беріппін, бір қызыл ғой, розовый емес. Сол биыл қызыл ала беріппін дейді.
Кичкене сизге сабыр керек. Иә. Көп керек, кичкене эмес. Айнур, сиз биринчи бүбеңиздің қыз немесе ұл қайсысы болған қалайсыз? Мен саған. Мен негіз тілеймін, кішкентай мен негіз хочу. Егіздер, негр балалар болды. Мысалы, Мариям айтады, бір ұл, бір қыз егіз болса дейді. Сіз ше? Жоқ, мен ұл. Мәссаған, төртеу, сразу төртеу. Жоқ, екі-екіден, да? Бірінші екі ол, ана қыздар қорғау жетті, екі қыз. Мәссаған, қандай күшті арман, ем? Короче, қандай ғой, бір тәтешка бар, да, операторна ел. Сол кісі кеш үйленген ғой, и балалар айтады да, мен егізіп, бәрінен осып кеттім, деді, сол нәрсе мұйымда қалып кеткен ба, сол кезде егіз хочу бар. Мәссаған. Бәріне осып кететін ойыңыз бар, бұйырса. Мен апамын 12 баласы бар, мама жақтан. Папа жақтан 10 балалы, бәрі көп балалы да. И мен апаға айтқам осы, мен сізден де осып кетемін, мен 13 балам болады деп. Мен өзім жарысып жүрдім осы. Енді 13 бала білмеймін енді, бірақ осып кету емес. Но главное, аман болсын, сау болсын. Бірақ егіз болса күшті ғой. Енді сізге егіз деп, үшем деп туу керек сияқты, 13 болу үшін, иә? Солай. И то 12 қалайын деп тұр ғой, иә? Көреміз енді алдағы уақытта. Сіздер тілеңіздер. Иә, тілеңіздер, көп тілегі. 2-3-тен деп. Иә, иә. Просто мысалы 9 ай жүресің, жога, анау мынау деген сияқты. Бір рет шыдап, сразу кетерсіз, күшті да, 2-3 рет емес. Ал Айгүл, қалайсыз? Жақсы, бәрі. Айгүл, сіз қанша жасыңызда тұңғышыңызды босандыңыз? 20 жасымда ғой. 20 жасың. Қазір 26-тан ұлым 6-да. 6. Ұлың біріншісі сізде ұл, иә? Иә, екіншісі ұл ғой, екеуі де ұл. Ұлыңыз 6 жаста. Мектепке барды. Иә, бірінші класқа барды. Мәссаған. Енді жаңа Айнұр айтып отыр, 13 бөпе босанғым келеді деп. Сіз ше? Әже апамнан озып кету керекпін дейді. Апасында 12 екен. Мен де енді бір қыз болса деймін, бір 5-6 жылдан кейін құдай қаласа десем, тұрмысқа шығатын әрине. Бір қыз болғанын қалаймын, сол болды. 5-6 жыл алыс емес пе? Құдайдың бұйырғаны ғой енді, бірақ бір қыз болса деймін, сонымен болды десем. Сіздің үш бала болды. Қашан тұрмысқа? Бір қыз. Себебі мен мамамда да екі қыз, бір ұл болған, үшеу болған. Ал мен хочу енді екі ұлым бар. Жоқ, сіз қашан тұрмысқа шығатын ойыңыз бар сонда? Жоқ, тұрмысқа шыққаннан кейін сразу босанбай кішкене деген сияқты ғой. Солай екен. Бүгін Фортуна деген қыздың туған күні, құрметті оқырмандар, туған күніңізбен. Қалай өткіздіңіз туған күніңізді? Кеше енді үйімде біз апам үйінде тұрамын ғой, сондықтан кішкене кішкентай болғандықтан көп адамдар шақыра алмай қалдым. Енді жобада жақын деген адамдарымды да шақырдым. Мені күтпеген тоже адамдар келіп қалды, қатысушылар ескі. Мәзі қалым күшті болып тұрладық, сары қарай тағы кішкене деп қалып кеттік. Содан кейін үйге барып ұйықтап, бүгін эфирге күшті болып келдік. Бүгін эфирге келдіңіз. Қанша жасқа толдыңыз? Енді қызым жасы всегда 18-де дейді, сондықтан оларды 24-ке келдім. 24-ке толдыңыз, иә? Енді 24 жасында новый күшті үміткер күтемін. Қанша жасыңызда мама болғыңыз келеді? Негізі мен 18 жасында мама бұйырса осы жылы сізге бұйырсын, иә, осы жасыңызда. Ал Али, сіз қалайсыз? Саламатсыз ба? Жақсы, өздеріңіз? Демалысыңыз қалай өтті? Шымкентке барып келіпсіз? Иә, Шымкентке бірінші рет бардым. Бірінші рет бардыңыз? Мәссаған. Қалай екен? Керемет, күшті екен. Кіммен қыдырдыңыз? Ергешпен. Қыздармен қыдырмадыңыздар ма? Жоқ. Қыздар болған жоқ па? Артық қыздар? Жоқ, енді қатысушы бар еді, қатысушылар бар, өтірік айтпай қояйын. Қатысушылар дегенде камилалар бар еді, соларды көріп қайттым. Бірақ енді былай танысатын қыз болмады ма? Жоқ. Клуб дегендерге барған жоқсыздар ма? Жоқ. Апарған жоқ па еркешу жерге? Жоқ. Клубқа бармаймын ғой. Бармайсыз. Көңіл күйіңіз сонымен күшті. Керемет. Сіз бірінші балаңыздың ұл немесе қыз қайсысы болғанын қалайсыз? Ұл болғанын қалайсыз. Енді ұл болғанын қалаймын, бірақ бұйырғаны ғой, қайсы қыз болса да, маған жақсы ұл болса да, енді алла бергені. Қайсы болса да қуанамын. Бұйырсын енді тезірек. Айда деген қыз. Айда, қалайсыз? Жақсы, өзіңіз. Көңіл күйіңіз бәрі жақсы. Демалысыңыз жақсы өтті. Сізде үміткер жоқ? Жоқ, мен үміткер жоқ. Мықты отырмын. Бір соңғы таныстықта болған жігіттің досымен танысып жүрген жоқсыз ба? Жоқ, достық, бізде ол кісінің қызы бар. Қызы бар ма? Иә, қызы. Алдында ғана қызы болмаған еді ғой. Енді
бос болгондан кийин кыз пайда болду, 30 кызы бар. Мәссаған қандай не деген жылдамдық? Мен достым мен. Кизат сияқты бол біреу болып тұр ғой. Жақсы араласамыз ба? Жақсы араласасыз. Маған алдында бір пост сала қойып едім, соған бәрі сонда қосып кетті екен, жақсы жүріп болып кетеді. Өзіңе мынаның ұяты жоқ екен досымен деген. Ондай, ондай жоқ, иә. Бірінші сіз балаңыздың ұл немесе қыз? Иә, иә. Қыз. Қыз болған қалайсыз? Бұйырсын тезірек, ол үшін күшті үміткер келді. Ақмарал деген, Ақмаралдың демалысыңыз қалай өтті? Күшті өтті. Ұйықтадым. Ақмарал тойлады кеше туған күні. Ақмаралдың білмеймін. Ақмаралдың аузынан кім еді? Изат пе? Изат пе? Бәріне Нұрболат, Нұрболат деген кім? Жоқ, мен айтқам, осы жақтан эфирден шыққаннан кейін жүріп кетеді да сразу кейін да, сонда мен айттым да, өлемін күйемін сүйемін деп айтып кетеді ғой, соңғы ақырғы әңгімелерін айтып кетеді да. И екі күннен кейін сразу қыз табып отыр да, мен Изатта екі күннен кейін сразу басқа қызбен жүріп кетті, үшін соны сурет салып қойған ғой. И Нұрболатта тоже қыз табып отыр, соны айтамын да, ілмегендер оңбаған болады екен деп ше, мынандай бар білмейді екен. Мен ойлаппын жаңғазы қыз тауып алды деп. И Нұрбол жаңғазының итәке қызы болды ғой. Итаке қыз болды ма? Мәссаған. Иә. Жарайды енді, оны қойыңызшы. Оны қоя салайық енді. Өзіңіздің көңіліңіз бәрі күшті. Керемет. Солай. Қалайсыз, Аруна? Жақсы. Көңіл күйіңіз қалай? Демалысыңыз қалай өтті? Демалысым өте пассивно өтті. Соцсеттен демалып, бір жағынан ұйықтадым. Әлшермен бірге тойға бардыңыз сосын. Әлшердің жұмысына барып кеттім мен. Бүгін білмеймін, жоқ. Кеше күн бол тойда жүрген, шаршап қалды өзім. Ұйықтап жатыр десеңізші. Ұйықтап қалды ау деп ойлап тұрмын мен. Таныстық ұнап жатыр ма Әлшермен? Таныстық, иә, шүкір. Сәл тырысып қалатыным бар ғой менде. Сондай ұшырап жатыр енді. Сабыр тілейміз, басқа ештеңе айта алмаймын. Қырсығудан басталып кетті ма? Қырсығудан басталып кетті ғой. Сіз бірінші балаңыздың, бөпеңіздің ұл немесе қыз қайсысы болған қалайсыз? Қыз болған. Солай, солай. Ал май жүректер, сіздер қалайсыздар? Көңіл күйіңіз күшті. Демалыстарыңыз күшті өтті. Күшті өтті. Сан не тобы? Неге? Бұл кісіге күшті өткен, маған күшті өткен жоқ. Күшті өткен жоқ. Шымкентке барып бірдеңені білдірді ма? Сондай, сондай бар енді бұл. Бұл жігіттің. Ортада болса. Айтпай қояқтан жігітің емес пе? Мына кезде жігіттің рөлін ойнамайды. Мен жамандым, жасыл, жақсылын асырдым деп сөйледі. Байым болғанда ғой. Оған дейін енді айтып тұру керек минусте. Мысалы, мен тым білдірген жоқпын, білмеймін ғой. Өзіме өзі қатты қызғанған екен. Бір бірінде дайты болды. Нан ұрсын сондай. Көреміз енді эфирде. Мүмкін ақпараттар бар шығар, кім біледі. Күтіңіздер міндетті түрде. Жансая, сіз қалайсыз? Көңіл күйіңіз бәрі жақсы ма? Күшті, керемей. Демалыс. Бүгін гүлей тұрып отырмын ғой. Бірақ демалыс күндері сіздің көңіл күйіңіз болмаған сияқты. Сіздің жазбаларыңыздан солай байқадым. Иә, андай кітап оқып па? Депрессивный кітап оқып, иә. Оған? Погода, наверное, оның үстіне бір өзіңіздің жартыңыз жетпейді, иә? Сол екінші половинкамды күтіп жүрмін. Осындай құрметті жігіттер қайда жүрсіздер? Осындай әп әдемі, ақылы көркіне сай қызға тезірек келіңіздер. Қайда жүрсіздер? Мен сіздерді күтемін. Иә. Сіз бірінші бөпеңіздің ұл немесе қыз? Бәрібір ма? Сау болсын. Қанша жаста босанғыңыз керек? 31 де уже маған босану керек деп отыр. TikTok түсірейін деп отырмын енді ше бұлар. Иә. Сіз қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Күшті, керемет болып тұр. Еркеш қызғанып жүрсіз ба? Еркеш қызғанып жүрмін. Ана қандай отырсын? Баста бірге жүретінбіз. Қазір екіге жүреміз. Қазір мына кісі де сізбен жүрмейді ма деп қоямын. Дәл солай. Солай ма? Сіз жалғыз қалдыңыз. Ана Алғамен. Ал ақерке қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз ба? Сержанмен тойға барған қалай екен? Күшті екен. Сержанға да ұнады деп ойлайсыз ба? Маған ұнады Сержан. Маған сияқты. Оңына да, солына да, алдына да, артына да қарасам мен жүрмін да, солай. Сізге күші ұнады ма?
Сержан мен тойга барган. Биринчи мен коюп жатам бүгүн катышуучуларга. Биринчи бөпеңиз ул немесе кыз кайсы болгон калайсыз? Эй. Эң биринчи басты дени сау болгон калайм. Экинчи ден кыз болгон калышым. Потому что биздин отбасымызда да биринчи кыз, одан кийин ул, одан кийин мен, одан кийин ул да сулай. Сиздер төрт агайындысыз. Сиз кенжеси эмессиз. Мастер. Сиздин иниңиз бе? Солай. Еркелеп жүретін қыз болғанын қалайсыз? Еркелемесін. Не деген романтика мынау? Роза үйгілердің ішінде жалғыз ақ күл. Мен сөзбен емес, сізбен дәлдейтін жетім. Арон аға анаған сияқты, күшті. Сәне беті Роза ғой. Осында үйреніңдер жігіттер. Біздің жобада қазіргі уақытта жұптар арасында алып қашу өте өзекті тақырып болып жатыр ғой. Сіздер қалай қарайсыздар соны? Алып қашу жұп болу деген қарсымын. Жоғары қарсымын. Сразу мэримин. Ага. Не ол мэримин? Білмейм. Сіз ғой айтып тұрған. Білмейм. Сізге деп айтасыз ба? Сіз кәдім келісімін алып. Енді білмейм, сізге алып қашасыз ба деп айту әлі ерте сияқты. Сіз әлі тіпті қызым боласыз ба деп. Соң жұп болуға да сұмшы саған жоқ қой, лайнын айтып. Айтпаймын да мен, айтпасаң түсінбейді екен, әкесі айту керек екен. Не істеймін ол жұп болып, сразу алып, ой алып қашу, сразу маған тұрмысқа шығасың. Мысалы, Эдуарда мен Айбекте бір жұбым боласың ба демеген, сразу маған тұрмысқа шығасың ба. Мен сразу. Қазір сіздер кімсіздер? Біз қазір. Ағам. Чуть-чуть. Аға деп. Бөле қарамыз.